Астанада Қазтокс ашық әңгіме алаңы құрылды. Жаңа жобаның мақсаты қазір қоғамдағы өзекті мәселелерді талқылап, көпшілікке танымал адамдардың өмірімен және шығармашылығымен жақынырақ танысу. Мәселен, алғашқы жиынға 4 саланың маманы шақырылған. Болашақта мұндай ашық әңгіме алаңы жиі ұйымдастырылмақ. Ал кепіл көремдеушілерге, келіп көремдеушілерге ешқандай шектеу жоқ және барлық саланың өкілдеріне қызықты тақырыптарды қозғауға тырысамыз, дейді ұйымдастырушылар. Басқа мемлекет, даму мемлекеттерді қарасаңыз, даму мемлекеттерді, онда кішкене саясаттың көбірек көрсетпейді, амындай халықтың қарапайым адам заматтардың өмірден көрсетеді. Қалай сондай жетістіктерге жетті, қалай осындай өмірде өзінің қызықтарын қандай көрді. Ол қызық, өйткені азаматтар біз өзімізді айтады ғой, білгімізге келеді.